Hayırlı gün okuyucular. Bu sabahta biz maçtapka baylanıstı esepterde şaratın bulamız. Yendi maçtaptın özünün anıqtamasına toxtalatın bolsaq, ol plandağı kesimde uzunduğunun naqtı jer betindegi uzunduğuna qatnasın beret. Tüsünüktürük bolu üçün biz okuluqtağı mısaldarga toxtalayıq. Birinci, futbol qaqpasının eni 7,13 metr, biyiktigi 2,14 metr. Bir bölünген 100 maçtabımen futbol qaqpasının sızbasını tabındar. Esepti şıxaru üçün biz berilgene toxtalayıq. Bizde aytat futbol qaqpasının eni 7,13 metr. Yani o bizde mına aralık pen mına aralık, yani iki şetki aralık. Nemese joğarğı mına iki şetki aralıkta aytuğa bolar. Osı jer 7,13 metrge teng eken. Odan keyin biyiktigi 2,14 metr. Olna tömegi men joğarğı ekeuning arası 2,14 metr eken. Енді бізге айтады, осыны кішірейтіп сызу керек та, бір бөлінген 100 болатындай масштабпен. Сол кезде бізде сәйкесінше мына ені мен мына биіктігі неше болады. Сол екеуін анықтауымыз керек, x пен y-тің мәндері. Енді ол үшін біз масштабтың алдымен анықтамасына тоқталайық. Анықтамасында айтады бізде пландағы кесімді ұзындығының оның нақты ұзындығына қатынасы. Оны біз m әрпімен белгілейміз масштабты. Сонда бізде масштабымыз біздің сызбадағы кесінді ұзындығы, яғни біз мына x-ті аламыз, x-ті жазып аламыз. Оның қатынасы дейді, оның мына шынайы 7,13 метр деген ұзындыққа қатынасы дейді. 7,13 метр дегеніміз сантиметрге айналдырсақ 730 сантиметр шығады. Сонда біз бөліміне 730 сантиметрді жазсақ болады. Осы бізде масштабты береді. Және бізде мына масштабты мына жерде санмен де берген. Ол 1 бөлінген 100 дейді. Олай болатын болса біз осы x бөлінген 730-ды 1 бөлінген 100-мен теңестіреміз. Сонда бізде пропорция пайда болды. Осы пропорциядан x-тің мәнін табатын болса, сызбадағы ұзындықты анықтауға болады. X-тің мәнін табу үшін біз 730-ді 1-ге көбейтіп 100-ге бөлеміз. Сонда 7,13 сантиметр шығады. Яғни біз 7,13 метр дегенді 100 есе кішірейтіп сызбаға сызатын болсақ, ол жердегі ұзындығы сәйкесінше 7,13 сантиметр шығады екен. Енді бізде биіктігі 2,14 метр. Соның сызбадағы ұзындығын табу үшін жаңағы анықтаманы қайта қолданамыз. Ол жерде биіктігін біз y деп алдық сызбадағысын. Сол бөлінген 2,14 метріміз 240 сантиметрді береді. Ол тең болады 1 бөлінген 100-ге. Бұдан y-тің мәнін табу үшін 240-ты 1-ге көбейтіп 100-ге бөлеміз. Сонда 2,14 сантиметр шығады. Мына жерге 2,14 сантиметр деп жазамыз. Енді екінші мысалға тоқталайық. 5 бөлінген 1 масштабымен сызылған жәндіктің суреттегі қанатының ұзындығы 3 сантиметр. Жәндіктің қанатының нақты ұзындығын табыңдар. Миллиметр есебімен дейді. Енді бұл жердегі масштабы алдыңғыдан өзгешелеу болып тұр. 5 бөлінген 1. 5 бөлінген 1 деген, яғни біріншісі бізде 1-ден үлкен сан тұратын болса, сонша есе үлкейтілді деген мағына береді. Яғни 5 есе үлкейтілген. Бізде жәндік кішкентай болғандықтан оны сызбада сызу үшін үлкейтілген нұсқа сызылады. Сондықтан оның сызбадағы қанатының ұзындығы 3 сантиметр болған екен. Енді біз масштабы белгілі болып тұр. Соны жазып алайық. Ол 5 бөлінген 1-ге тең екен. Енді масштабтың анықтамасы бойынша жазатын болсақ, оның сызбадағы ұзындығы бізде белгілі болып тұр, 3 сантиметр. Оны миллиметрге айналдырсақ, 30 миллиметр болады. Сол 30 миллиметрдің шынайы ұзындыққа қатынасы болады. Шынайы ұзындығын білмейміз, x деп аламыз. Енді біз осы екі бөлшекті бір-бірімен теңестіреміз. Сонда 30 миллиметр бөлінген x тең болады 5 бөлінген 1. Бұдан x-тің мәнін табу үшін 30-ды 5-ге бөле саламыз. Сонда 6 мм шығады. Яғни жәндіктің қанатының шынайы ұзындығы 6 мм-ге тең екен. Енді бұл жерде есептің мағынасын түсініп алғаннан кейін біздегі сызбадағы ұзындығы 3 см дейді. 3 см дегеніміз 30 мм. Енді 5-те 1 деген 5 бөлінген 1 деген мағына ол бізде 5 есе үлкейтілді деген мағына береді. Яғни 5 есе үлкейткенде 30 болған. Яғни 30-ды 5-ке бөлетін болсақ 6 мм. Шынайысы 6 екендігін содан да аңғаруға.
Енді тесттегі есептерге тоқталайық. Біріншісі, масштабы 1 бөлінген 60 миллиондық картада Алматы мен Астананы қосатын кесіндінің ұзындығы 17 мм. Қалалардың жер бетіндегі ара қашықтығы неше километр? Есепті шығару үшін біз масштабтың анықтамасын қолданып, пропорция құрып орындасақ та болады. Оның пропорциясын құрып көрсете салайын. Бұл жерде бірінші бізде масштабы белгілі, соны жазып аламыз. 1 бөлінген 60 миллион. Енді анықтама бойынша осы бізде тең болады. Сызбадағы кесіндінің ұзындығын жазамыз. 17 мм-ді. Және оны шынайы ұзындыққа x-қа бөлеміз. Осыдан біз x-тің мәнін тауып алсақ болады. Болмаса бұндай есепте берілген кезінде біз мына масштабтың қандай мағына беретіндігіне мән берсек болады. 1 бөлінген 60 миллион, яғни 60 миллион есе кішірейтілген. 60 миллион есе кішірейтілген кезде 17 миллиметрді берген. Енді сонда біз 17 миллиметрді 60 миллионға көбейтетін болсақ, шынайы ұзындығын анықтауға болады. Олай болса, 17-ні біз 60 миллионға көбейтетін болсақ, бізде 1 миллиард одан кейін 20 миллион шығады. 20 миллион миллиметр шығады деген. Екеуін көбейтетін болсақ, миллиметр шығады. Енді бізде айтады, неше километр деп сұрап тұр. Біз бұны километрге айналдыруымыз керек. Бұны біз метрге айналдыратын болсақ, мынау үшеуі кетеді. Метрді километрге айналдырсақ, арғай тағы үшеуі кетеді. Сонда бізде 1020 километр шығады деген. Екінші, Шымкент пен Түркістан қалаларының арасы 150 километр. Картада олардың арасы 30 сантиметр болса, масштабты табыңыз. Енді бұны шығару үшін біз масштабтың анықтамасын қолданамыз. M тең болады. Бұл жердегі картадағы ұзындығын жазып аламыз алмен 30 сантиметрді. Соны бөлеміз 150 километрге, яғни шынайы ұзындыққа бөлеміз. Бұл жерде 30 сантиметрді жазамыз, километрді сантиметрге айналдыруымыз керек. Километрді сантиметрге айналдыру үшін бірінші біз оны метрге айналдырып алайық. Километр метрге айналған кезде ол мыңға көбейтіледі. Мыңға көбейту деген сөз 3-0 тіркеу деген мағына береді. Мынау бізде метрді береді. Енді бұны біз арғай сантиметрге айналдыру үшін 100-ге көбейтуіміз керек. 100-ге көбейту дегеніміз 2-0 тіркеу деген мағына береді. Енді мына 0 мен мына 0-ді қысқартып жіберсек болады. 3 пен 15-ті қысқартсақ болады. 3 пен 15-ті қысқарған кезде арада 1 қалады. Мына жерде 5 шығады. Сонда бізде 1 бөлінген мына жерде 3-0, 2-0, 5-0-е олай болатын болса 1 бөлінген 500 мың болады екен. 1 бөлінген 500 мыңды біз мына түрде жазсақ болады. Үшінші, масштабы 1 бөлінген 10 миллиондық картада Астана мен Алматы арасы 17 сантиметр. Осы ара қашықтық масштабы 1 бөлінген 85 миллиондық картада қанша болады? Енді бұл есепті шығару үшін жалпы мына масштабтың не мағына беретінін түсінуіміз керек. 1 бөлінген 10 миллион дейді. Яғни 10 миллион есе кішірейтілген. 10 миллион есе ара қашықтықты кішірейтіп сызған кезде 17 сантиметр шыққан. Шынайы ұзындықты табу үшін осы 17 сантиметрді 10 миллионға көбейтеміз. Енді соны көбейтіп жазайық. 17-ні 10 миллионға көбейтсек бізде 170 миллион шығады. 170 миллион сантиметр. Бұл бізде Астана мен Алматының шынайы ара қашықтығы болып тұр. Енді осы ара қашықтық дейді масштабы 1 бөлінген 85 миллион. Яғни бізде мынаны 85 миллион есе кішірейтсек, оның сызбасын сөйтіп дәптерге ма сызатын болсақ, сол қанша сантиметр болады, соны анықтаңдар дейді. Олай болатын болса, біз бұны 85 миллион есе кішірейтеміз, яғни 85 миллионға бөлеміз. Мыналарды бөлген кезде мына 3-0 мен 3-ші, мына 3-ші мен 3-ші жойсақ болады. Сосын 170-ті 85-ге бөлеміз, сол кезде нәтижесі 2 шығады, яғни 2 сантиметр болады. Төртінші, тік төртбұрышты алаңның ауданы 73500 метр квадрат. Осы алаңды масштабы 1 бөлінген 7000-дық сызбада кескіндегенде ұзындығы 5 сантиметр тік төртбұрыш шықты. Алаңның жер бетіндегі ені неше метр? Есепті шығару үшін біз берілген масштабқа мән беруіміз керек. 1 бөлінген 7000, яғни 7000 есе кішірейтілген. Ұзындығы сызбада 5 сантиметр болатын болса, оның шынайы ұзындығын табу үшін сол 5 сантиметрді 7000-ға көбейтеміз. Сонда бізде 35 мың сантиметр шығады.
Енді осы 35 мың сантиметрді метрге айналдыру үшін біз 100-ге бөлеміз. 100-ге бөлетін болсақ 350 метр шығады. Енді бізде бұл жерде аудан берілген. Ауданның формуласына тоқталсақ, S тең болады A көбейтілген B. Мұндағы A-сының ұзындығын B-сының енін деп алатын болсақ, B тең болады S бөлінген A. Яғни S деп отырғанымыз 73500 метр квадрат. Ал ұзындығы деп отырғанымыз 350 метрді береді. Екеуін бөлетін болсақ 210 метр шығады. Бұл бізде ұзындығына сәйкес келеді. Сонда дұрысы С нұсқасы екен.